Қайырлы уақыт, құрметті әріптестер. Бүгін біз телефонымызды пайдалану арқылы Canva бағдарламасында телефонымызда слайд жасап үйренеміз. Слайд 3D эффект түрінде болады. Canva бағдарламасында мүмкіндіктері өте көп. Сіз бұл жерде Instagram әлеуметтік желісіне, Facebook әлеуметтік желісіне неше түрлі посттар жасауға, суреттерді пайдаланып қолдана аласыз, және видеоны монтаждауға көптеген мүмкіндіктер береді. Ал енді біз презентация түрін таңдап, өзіміздің сабағымызға қажетті слайд жасауды бастаймыз. Алдымен біз өзіміздің тақырыбымызды жазып аламыз. Және осы жерде айта кететіні, Canva'да 100-ден астам шрифт түрлері бар. Оның кейбіреуі әрине платный түрде болады, ақылы түрде. Және тегін түрінде пайдалану арқылы неше түрлі эффектілерді эффект жазуларын қолдана аласыз. Ал енді өзімізге қажетті тақырыпты жазып алдық. Енді эффекті бөліміне кіру арқылы біз неше түрлі суреттерді таба аламыз. Бұл жерде Canva'дағы бір жақсы ерекшелігі, эффекті бөліміне қазақша деп жазатын болсаңыз, әр түрлі қазақтың ұлттық ойындары, тағамдары және қазақша киінген тұлғаларды көрсетіп, өзіңізге таңдау мүмкіндігін беретін болады. Өзімізге қажетті шрифттарды іздеп жатыр. Қасында коронаның суреті тұрған, бұл тегін емес, яғни ақша төлеу арқылы кіруге мүмкіндік беретін несі бар, мүмкіндігі бар. Ал енді осы жерде таңдалды, бәрі жасалды. Жаңа эффекті бөліміне мінекей кіріп жатырық. Эффекті бөлімінде мектеп деп жазсаңыз, мектепке қажетті мұғалім, оқушының суретін шығарады. Осы жерде сіз 3D эффекті ашып қолдана аласыз. 3D эффекттің бір ерекшелігі, сіз слайд ашқан кезде ол өзімен өзі қозғалып тұратын болады. Canva'дағы слайдтар 10 бетке жуық болады. Сіз бұл жерде тапсырмаларды жазасыз. Сол арқылы сабағыңызды қызықты слайд жасауға мүмкіндік бар. Ал енді осы Canva'ға өзіміздің галереямыздағы суреттерді қойып көрсек болады. Сабағыңызға қажетті көрнекіліктер галереяда сақталып қалады. Сондықтан тексттің қасында тұрған галерея батырмасын басу арқылы галереямызға кірдік. Ол жерде мысалы сабағымызға киіз үйдің сурет қажет болды, әлде өзіміздің суретіміз қою қажет болатын болса, таңдап аламыз. Беттің формасын, түсін, түрін өзгертуге мүмкіндік бар. Осы төмен жақтан шығып тұрған тексті жазуынан бай қарай оң жаққа қарай жылжыта берсеңіз, жазудың эффектілері бар. Жазудың эффектілерінде жазу аяқ астынан жылдам шығуға мүмкіндігі бар, тез ұшып шығуға мүмкіндігі бар. Мына жерде мен презентацияны өз-өзіме сақтап алу үшін түрлерін көрсетіп жатырмын. Жалпы презентация нұсқасына қою арқылы толық қамтып көре аласыздар. Бұл жерде мен өзіме скачать еткім келіп тұр, бірақ мен Canva'ның ақылы түрде вариантына қосылмағандықтан, маған бірінші ақылы түрін қосып ал деп жатыр. Мектебіңізде интернетке кіру мүмкіндігі болмаса, сіз скачать еткен кезде бұны PowerPoint бағдарламасына салу арқылы Canva'да өзіңізге көшіріп алуға мүмкіндігіңіз бар. Мына жерде маған Canva рұқсат бермей жатыр, өйткені қойылған мұғалімнің суреті платный болып тұр, яғни автор оны өзіне ақылы түрде. Мен сіздердің назарларыңызға өзімнің Canva бағдарламасына жасаған слайдтарын ұсынып жатырмын. Өзім айтып өткендей 3D эффектілердің бары қолданылған. Бұл бастауыш сынып оқушылары болсын, жоғары сынып оқушылары болсын, өте қызықты тақырыпты ашуға мүмкіндік беретін бағдарлама.